Бүгінгі тақырып Қазақстан халқының ұлттық және діни құрамы. Бүгінгі сабаққа қажетті терминдер есте сақтаймыз. Депортация. Депортация дегеніміз бір адамның немесе тұтас адамдар категориясының мәжбүрлі түрде өзге мемлекетке немесе өзге елге жер аударылуы. Этнос немесе халық бұл тілінің, аумағының, тіршілігінің ерекшеліктері, мәдениеті және этникалық сана сезімі ортақтылығымен сипатталатын тұрақты қалыптасқан адамдар тобы. Келесі термин диаспора. Диаспора туып өскен тарихи отанынан тыс елде өмір сүріп жатқан ұлт немесе халық бөлігі. Конфессия, латын тілінен конфессия, ғибадат немесе дін жол деген мағынаны білдіреді. Белгілі бір діни сенім шегіндегі дінді тұту ерекшелігі. Сонымен қатар осы дінді ұстанатын діндарлар бірлестігі, соны конфессия дейміз. Бірінші сұрағымыз Қазақстан халқының ұлттық құрамы. Халықтың ұлттық құрамы этностық белгілеріне байланысты анықталады. Қазақстан көп ұлтты мемлекет. Оның аумағында 130-дан аса этностар мен этникалық топтар тұрады. Оларды қазақтар, орыстар, украиндер, белорустар, немістер, өзбектер, ұйғырлар, татарлар, кәрістер және тағы да басқа халықтар құрайды. Мынау 8-ші кестеге қарайтын болсаңыздар, 2017 жылғы санақ бойынша ең көп Қазақстандағы ең көп тұрып жатқан ұлт ол қазақтар 66,97%-ті құрайды. Жоқтабағанда 70%. Екінші орында тұрған орыстар 20,20%. Одан кейін үшінші орында тұрған түріктер. Одан кейін кімдерден кейін, кешірім сұраймын, орыстардан кейін жаңағы ең көп ұлтты мемлекет ол өзбектер үшінші орында тұрған 3,14. Яғни мына кестеден қарап отырсаңыздар, түріктер 0,61%, татарлар 1,13%, поляктар 0,18%, ұйғырлар 1,46%, немістер 1,1%. Яғни ең басты үштікті есте сақтаймыз. Қазақтар 66,97%, орыстар 20,20% және үшінші орында өзбектер 3,14%. Қазақстан халқының көп ұлтты құрамының қалыптасуы 18 ғасырдың ортасынан басталады. Оны Қазақстан тарих пәнінен білесіздер. Столыпиннің аграрлық саясат жылдарында, Столыпин бұл сол кездегі Ресей империясының мемлекетінің басшысы болған, үкіметін басқарған адам, премьер-министр қызметіндегі адам. Міне сол кісінің реформасының аграрлық саясат жылдарында орыстар мен украиндер саны Қазақстанға қоныс аударған артқан екен. 20 ғасырдың 30 жылдарында халықты аштыққа ұшыратқан жұт ұжымдастыру қазақтардың Қытайға, Ресейге, Орта Азия елдеріне көшіп қонуының себебі болды. 1935-1940 жылдар поляктардың Украина, Беларусь және Литвадан депортациялану кезеңі ретінде сипатталады. Есте сақтаймыз. Екінші дүниежүзілік соғыс жылдарына Қазақстанға Волга бойынан немістер, Кавказдан шешендер, ингуштар және де басқа да халықтар көшірілген болатын. Тың игеру жылдарында, бұл 1950-1960 жылдар, этникалық құрам Ресей, Беларусь және Украинадан көшіп келушілер есебінен толықты. Тәуелсіздік алғаннан бері біздің елдегі халықтың сандық қатынасы біршама өзгерді. 1990 жылдардың басында Германияға, Ресейге және басқа да алыс жақын шетелдерге эмиграциялық ағым басталды. 1999 жылғы халық санағы қорытындысы бойынша қазақтар саны 7,985,000-ді құрады. Есте сақтаймыз, бұл 1999 жылғы санақ. Қазақтар ол кезде 7,985,000-ді құрады. Яғни ол кезде республика халқының 53,4% болатын. Ал 2009 жылы қазақ ұлтының
үлесі 63,3%-ға дейін өсті. Ал 2017 жылы жаңа көрсетілген кестеде жоғарыда көрсеттік қой, міне сол 2017 жылғы деректер бойынша ол бүкіл мемлекет халқының 66,97%-на дейін жетті. Яғни 11,5 миллион қазақ тұрып жатты 2017 жылғы дерек бойынша. Қазақтар тілі жағынан Алтай тілдері әулетінің түркі тобына жатады, ал діні жөнінен суннит бағытындағы ислам жолын ұстанушыларға жатады. Қазіргі таңда 5 миллионға жуық қазақ әлемнің 54 елінде тұрады, яғни біздің елден бөлек. Республикамыздағы ұлтаралық келісімді нығайтуда Қазақстан Халқы Ассамблеясының маңызы зор. Ол тұңғыш президент жарлығымен 1995 жылдың 1 наурызында құрылған болатын. Ассамблея елдегі ұлтаралық келісімді сақтауға жағдай туғызады және Қазақстан диаспораларының тілі мен мәдениетінің дамуына жұмыс жасайды. Бұл мемлекет тарапынан үнемі қолдау көрсетілуінің нәтижесі. Олардың ана тілдерінде мәдени орталық, мектептер жұмыс жасайды. Соңғы жылдары республикамызда жалпы халық саны үлесінде қазақтар, өзбектер, ұйғырлар көбейіп, ал орыс, украин, неміс және татарлар азайып бара жатыр. Бұл үдеріс аталған ұлт өкілдерінің тарихи отандарына қайтуымен байланысты. Славян халықтарында мұсылмандармен салыстырғанда туу көрсеткіші төмен. Елімізде тұрып жатқан аз этностық топтар диаспора болады. Қазақстандағы саны жағынан үлкен диаспора ол орыстар, оны жаңа жоғарыдағы кестеден де көрдіңіздер. Оның өкілдері бүкіл халықтың 20,20% құрайды. Қазақстан аумағының табиғат жағдайларының алуан түрлігі халықтардың барынша ала-құла орналасуына алып келді. Аумақтың ұзақ қалыптасу тарихы, шаруашылық игерілуі, яғни индустрияландыру, тың игеру және тағы да басқалар нәтижесінде қазіргі таңда этникалық жағынан бір текті аумақтарды бөліп көрсету мүмкін емес. Келесі сұрақ халықтың діни құрамы. Тәуелсіздік жылдарында Қазақстанда дінге көңіл бөліне бастады. Қазіргі Қазақстан аумағында діннің ежелгі түрлері болды. Адамдар ата-бабаларына, табиғатқа, ондағы құбылыстарға табынды. Қайырымды және қайырымсыз рухтарға сенді. Кейінірек Қазақстан аумағына қазіргі әлемдік діндер, ислам, христиан және будда діндері енді. Астанада 2006 жылы бейбітшілік және келісім сарайы ашылған болатын, міне алдарыңызда тұр. Ол Қазақстан жеріндегі достық, ынтымақтастық және бейбітшілік нышаны болып табылады. Сарайды пирамида түрінде салу идеясы еліміздің тұңғыш президенті Назарбаевқа тиесілі, ал жоба авторы британдық архитектор Норман Фостер болған. Міне алдарыңызда тұр. Келесі 9-шы кестеге мән беретін болсаңыздар, Қазақстанда таралған діндерге тоқталатын болсақ, әрине ең былайша айтқанда көп таралған дін бұл ислам, түркі тілділер және кейбір Кавказ халықтар, тәжіктер ұстанады. Одан кейін екінші орында христиан дінінің православ ағымы, оның ұстанушылар орыстар, украиндар, белорустер. Үшінші христиан дінінің католик ағымы, оны поляктар, чехтар және басқалар ұстанады. Буддизм, бұны буряттар мен қалмақтар ұстанады, және иудаизм, бұл еврейлер ұстанатын дін. Сонда ең көп таралған дін, бірінші орында ол ислам, екіншісі христиан, үшінші ол христиан дінінің католик ағымы. 2017 жылғы мәліметтер бойынша республиканың 70,2%-дан астам халқы мұсылман болып табылады. Цифрларды есте сақтаймыз, осы цифрларды. 26,2% православие дінін ұстанады, яғни христианның православие дінін ұстанады. Ал иудаизм мен буддизмде қолдаушылары бар. Санақ барысында жалпы халықтың 2,5-3% өздерін атеистке жатқызып, қандай да бір дінге қатыстылығын жоққа шығарды. Ислам діні Қазақстанға 8 ғасырда еніп, мемлекеттің негізгі дініне айналған болатын. Оны Қазақстан тарихынан да білесіздер. Исламды ұстанушылардың ішінде қазақтар, өзбектер, татарлар, қырғыздар, түріктер, ұйғырлар, башқұрттар бар. Олардың көпшілік бөлігі суннит бағытындағы
мұсылмандар. Ал исламның шейіт бағытын ұстанушылар бұл әзірбайжандар. Діндарлар саны бойынша екінші орынды православие жақтаушылары христиандар алып тұр. Православие, жаңа айтып кеткенімізде, орыс, украин, беларусь, грузин, грек ұлт өкілдеріне тән, поляктар мен чехтар католицизмді, моңғол тілді халықтар, буряттар, қалмақтар буддизмді, еврейлер иудаизмді ұстанады. Оны жаңа жоғарыда кестеден айтып кеткен болатынбыз. Қазақстан Республикасының конституциясы барлық діндердің тең құқықтылығына толығымен кепілдік береді. Қазақстан кез келген дінге толерантты қатынасымен үлгі болып отыр. Қазақстанда 3687-ден астам діни ұйымдар бар. 3492 мешіт, шіркеу, мәдени құрылыстар бар. Олардың ішінде діни құлшылық ету ресми тіркелген 2594 мұсылман мешіттерінде, 301 православ шіркеулерінде, 110 католик костелдерде, 5 иудалық синагогаларда жүргізіледі. Қазақстан Республикасында негізгі конфессиялардың діни мейрам күндері демалыс болып жарияланған, яғни Құрбан айт пен Рождество. Қазақстанда әлемдік діни конфессиялардың конференциялары жүргізіледі. Біздің елде барлық діни ұйымдар тең құқыққа ие. Видеоға лайк басып, каналыма жазылуды ұмытпаңыздар. ұбт-ға дайындық курсына жазылу үшін төмендегі описанияға өтсеңіздер болады.